Арканың ақпар күткен ағайыны армысыз. Бесінші арна эфирінде шарайына ақпараттар қызметі. Студияда мен Жандос Бақытұлы алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына аңдатпа. Соңғы уақытта ағаштардың өздігінен құлау оқиғалары жиілеп кетті. Біздегі жасыл желектің біразы өмір сүру ұзақтығынан асып кеткен. Қарағандылық 18 жасар азамат қоғамдық көлікте химиялық күйік жарақатын алды. Контейнерлік жәшіктердің қолды болуы жиілеп кетті. Қоқыс тасымалына қызмет көрсетуші компания наразы. Қарағандыда ағаштар жиі құлай бастады. Кеншілер астанасындағы жасыл желектің басым бөлігінде биологиялық өмір сүру ұзақтығы аяқталуда. Осыған байланысты жақын арада статистикалық құлдырау күтілуде. Онымен қалай күресуге болады? Сараптамалық пікірді тыңдап, мәселе төңірегін бағдарладық. Вот это вот угроза жизни сейчас, моей и вашей. Потому что действительно это очень опасное положение, то, что дерево может в любой момент рухнуть. Соңғы уақытта ағаштардың өздігінен құлау фактілері жиі тіркелуде. Ағаштар әртүрлі жолмен құлап кетеді. Олар тамырымен бірге жерді қопара құлауы мүмкін. Көбінесе құлаған ағаштарды дауылды күндері байқауға болады. Алайда желсіз ауа райында да ағаштардың сұлауы кездесіп жатады. Я слежу за этим моментом. Менде барлық ағаш құлау фактілері бар. Үлкен кен көлемді архив жиналды. Әр күн сайын емес, тіпті әрбір минут сайын бұл мәселе өршіп келеді. Қураған тамырлар ағаштың салмағын көтере алмайды. Ақырында жанындағы көлікке, ғимаратқа тағысын тағы құлауы мүмкін. Неліктен ағаштар қауіпке айналды? Бұл сұрақтың жауабын көгалдандыру бойынша жастар қорының жетекшісі Данияр Құрманов жақсы біледі. Әр ағаштың өзіндік биологиялық өмір сүру мерзімі бар. Мысалы, терек 60-80 жас, қайын 120, ал қарағаш 40-тан 100-ге дейін. Ал Қарағандыда ағаш өткен ғасырдың 40-50 жылдарынан бастап отырғызылғанын ескерсек, ағаштан айтпай келетін қауіп бар. Есть долгожители, конечно, дубы. Әрине, ғасырлап өмір сүретін ағаштар бар, бірақ бұл сарарқа. Мұндағы ағаштардың барлығы қолдан отырғызылған. Ағаштар өздеріне жайлы жерде емес. Сондықтан да биологиялық жасы қысқарады. Бұл мәселе өршіп тұр. Әрі күннен күнге күрделеніп жатыр. Уақыт өткен сайын қауіпте арта береді. Ескірген ағаштар санын қысқарта берсек, жанына жаңа ағаштар отырғызсақ, мәселе шешімі болмақ. Уәкілетті органдар ағаштарды жүйелі түрде жанартуды бастауы керек. Ағаштарды бірте-бірте ауыртпалықсыз ауыстыру қаланың тыныс алуына мүмкіндік береді дейді мамандар. Әзірге адамдар көлеңкелі ағаштардың астынан пана тұтпай, керісінше басын ала қашуы тиіс. Себебі жасы келген ағаштардан расымен де қауіп бар. Жандос Бақытұлы, Серік Тоғаев, Наталья Зайц, 5-ші арна. Биыл Қарағанды облысында 21 мыңға жуық жаңа жұмыс орны ашу жоспарланған. Үкімет тарапынан қабылданған бірқатар ұлттық жобалар жұмыспен қамту ісін жетілдіру бағытталып отыр. Алқалы кеңесте еңбек нарығын қамтамасыз ету, жұмыссыздықпен күрес іс-шаралары пысықталды. Үкімет тарапынан қабылданған 9 ұлттық жоба жұмыспен қамтуды дамытуға бағытталған. Біздің облыста осы жылы 21 мыңға жуық жұмыс орнын ашу жоспары бекітілді. 5 айдың қорытындысы бойынша кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі ұлттық жоба шеңберінде 10721 адам еңбекпен қамтылды. Оның ішінде 7 мыңға жуығы тұрақты жұмыс орындарына орналастырылды, дейді жауапты басқарма басшысы. Осы ретте еңбек нарығында сұранысқа ие мамандықтар бойынша қысқа мерзімді кәсіптік оқытуға 204 адам жолдама алған. Аталмыш оқу курстары жұмыс берушілердің сұранысына сай жұмысқа орналасу кепілдігімен жүргізіледі. Халықты жұмыспен қамту шараларын жүзеге асыру үшін ұлттық жобалардың барлық әулеті пайдаланылады. Олардың шеңберінде 55 мыңнан астам адамды қамту жоспарлап отырмыз. Ағымдағы жылдың 5 айдың қорытындысы бойынша кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі ұлттық жоба шеңберінде 10 мыңнан астам адам, немесе 26% қамтылды. Оның ішінде 7 мың жуық адам, немесе 66% тұрақты жұмыс орындарына орналастырылды. Халықты жұмыспен қамту мақсатында бірқатар жобалар қолданыста. Мәселен, бірінші жұмыс орны жоба шеңберінде 44 адам жұмысқа орнығыпты. Теміртау мен Шахтинск қалаларында ұрпақтар келісімі жобасы іске қосылды. Жастар практикасына 191 адам, ал әлеуметтік жұмыс орындарына 390 облыс тұрғыны және қоғамдық жұмыстарға 3081 адам жіберілді. В этом году были внесены изменения в действующие. Биылғы жылдан бізде барлық меншіктегі мекеме ұйымдарда субсидияланатын жұмыс орындарын құру бойынша құқықтық актілерге өзгеріс енгізілді. Бұл жобаға салықтық әлеуметтік төлемдерді тұрақты өтеп тұратын жұмыс берушілер қатыса алады. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес жастар практикасы жобасының мерзімі 6 айдан 12 айға дейін ұзартылды. Осы жоба бойынша берілетін жалақы көлемі 20 айлық есептік көрсеткіштен 30 айлық көрсеткішке дейін ұлғайтылды.
Бизнес-идеяларды іске асыруға гранттар беру басталды. Биыл кәсібін жаңадан бастаған 755 кәсіпкер қолдауға ие болады. Тағы бір ескертері, бос жұмыс орындары вакантты орындарға қатысты ақпарат ұлттық жобалар аясында электрондық еңбек биржасы порталында орналастырыла басталды. Бүгін таңда біздің облыста бос орындарға қатысты 2405 ұсыныс бар. В целом показатели национальных проектов по созданию. Жалпы ұлттық жоба аясында жаңа жұмыс орындарын ашу көрсеткішіміз облыс бойынша жаман емес. Алайда бірқатар индикаторларға қол жеткізу бағытында кем-кетік мәселе бар. Әсіресе кәсіпкерлікті дамыту бағытында аудан қала әкімдеріне, бюджеттік бағдарлама әкімшілеріне осы бағытта жұмысты жеделдетіп, жоспарлы көрсеткіштерге қол жеткізу, жаңа жұмыс орындарын ашу ісін қамтамасыз ету тапсырылды. Аймақ башысы айтқанда, жұмыссыздар деңгейі әсіресе біздің Қарағанды қаласында жоғары екен. Облыс бойынша жұмыссыздық межесі 4,5% болса, Қарағандыда 5,1% құрап отыр. Әрі жұмыссыздар қатар жастар сапында көп. Осы бағытта да жоспарлы іс-шараларды белсенді жүзеге асыру қажеттігі айтылды. Бақыт Күлматова, Наталья Заяц, 5-ші арна. Теміртау қаласы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасы биылғы жылдың 5-ші айында бюджетке түсер салық төлемін 12 миллиард теңгеге асыра орындады. Жергілікті бюджет кірістері бойынша да жоспар 116%-ға артық. Жұмысын жүйелі еткен басқарма іскерлігі турасында тілші әңгімесінде. Бүгін Металлургтер қаласында мемлекеттік кірістер басқармасының мамандары атқарылған жұмыстарды қорытындылап брифинг өткізді. Жұмыстың нәтижесі сол, биылдың 5 айында бюджетке түсетін түсімдер жоспарын 12 миллиард теңгеге асыра орындаған. Салықтық бақылау шеңберінде республикалық бюджетке 628 миллион теңге сомасында қосымша резервтер түсімі жолданды. Бірінші маусым 2022 жылғы жағдай бойынша мемлекеттік бюджетке салық төлемдері бойынша жоспар 111%-ға орындалды. Жоспар бойынша 113 миллиард теңге болған, бюджетке нақты түскен түсім 125 миллиард теңгені құрады. Жоспар 12 миллиард теңгеден аса орындалды. Жергілікті бюджет кірістері бойынша да жоспар 116%-ға орындалып, қазынаға түсуі тиіс. 22 миллиард теңгенің орнына 25 миллиард теңге бағытталыпты. Табысты болған тағы бір мәселе, Теміртау қаласы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасының мамандары өздерінің салық есептілігінде шетелдік қаржыландырудың 2,5 миллиард теңгесін көрсетпеген екі заңды тұлғаны анықтаған. Олар бойынша материалдар процессуалдық шешім қабылдау үшін экономикалық тергеу департаментіне жолданды. Фискалдар осы ретте тұлғалар мен кәсіпкерлердің мүліктік табысқа қатысты заңсыздықтарын анықтап, 8 миллион теңгені құрар салық өтем үшін 22 хабарлама жіберген. Жалпы бюджетке салық берешегін өндіріп алуда жұмысты жүйелі жүргізген. Бюджетке берешек 2,9 миллиард теңгені құрады. Және жыл басымен салыстырғанда 768 миллион теңгеге, немесе 20,6%-ға төмендеді. Салық берешегін өндіріп алу шаралары мен тәсілдерін қолдану есебінен қамтамасыз етілді. Дебиторлардың атына, дебиторлардың банктегі шоттарындағы ақшадан өндіріп алу туралы 113 хабарлама жіберілді. Айтар осынау істер нәтижесінде биыл мүлік және жер салығы бойынша берешекті 39%-ға төмендетуге қол жеткізген. Жеке тұлғалардың берешегін бюджетке төлемдерді мәжбүрлеп өндіріп алу мақсатында жыл басынан бері 2000-нан астам салық бұйрықтары шығарылды. Бақыт Күлматова, Серік Тоғаев, Николай Шевелев, 5-ші арна. Өзгеріп өмірге қайта келу Қарағанды қаласының облыстық психикалық денсаулық орталығында есірткіге тәуелділік мәселелеріне қатысты кездесу өтті. Бұрын нашақорлыққа салынған азамат басынан өткен баянсыз күндегі оқиғаны баяндап берді. Дәрігерлер дабыл қағуда, елде нашақорлардың саны артты. Қазіргі таңда Қарағанды облысында психобелсенді заттарға тәуелді 9000-ға жуық адам есепте тұр. Қатарында жас балалар да бар. Бұрын деген жастар 17 жастан 18 жастан тіркеліп жатса, қазір деген 15 жастан қолданып, 13 жастан ерте қолданып жатқан жастардың саны үлкейді. Көбінесе 15 пен 30 жастың аралығындағы жастар, яғни нағыз қоғамға өзінің пайдасын келтіретін, яғни біздің қоғам жаңағы мүшелері осындай ауруға шалдығып жатыр. Бүгінде нарықта ауыр есірткілерден гөрі синтетикалық түрі басымдық танытуда. Бұл заттарды сатып алу жолы жеңілдей түскен. Ешкімен бетпе-бет кездеспей ақ қаламтор арқылы табуға болады. Соңғы кездері жасөспірімдер арасында есірткі тасымалдаушылар көбейіп кетті. Біреулері құрықталып, қылмыстық жауапкершілікке тартылған, ал кейбір есірткі саудалаушылары әлде бостандықта жүр. Бұрын деген ОП дейміз, таян дейміз, енді
былайшайтқан кезде сол кезде вена ішіне арқылы қолданатын жаңағы наркотик түрлері болатын болса, қазір оны ол да қолданылады, бірақ көбінесе қазір кездесіп жатқаны жаңағы синтетикалық наркотиктер, оны шегуге де болады. Сондықтан біз ол науқасты бастапқы кезде иісі болмағаннан кейін жаңағы әртүрлі жаңағы денесінде іздер болмағаннан кейін байқамауымызда мүмкін енді басқа дәрігерлер, енді әрине нарколог психиатрлар оны анықтай алады. Бұл Андрей, ол өзінің бет жүзін көрсетпеуді өтінді. Ол бұрын тәуелді болып, 20 жыл бойы ауыр есірткілерді тұтынған. Өзі бұрындары үміт артар дзюдошы болды, алайда есірткінің кесірі тиіп, өмірін тасталқан етті. Андрей Санкт-Петербургке оқуға кетіп, алғаш рет сонда есірткінің дәмін көрген. Когда я уже был на взлете. Криминалдық шағымда табысым шарықтап тұрған кезде маған бір араб кокаин татып көруді ұсынды. Ал мен болсам спортшымын, өзіме тым сенімді едім. Бір ғана кокаинға шыдай алмай қалам ба деп ұсынысына келістім. Маған қатты ұнады. Бір көрдім, екі көрдім, сосын өзімнің тәуелді болып кеткенімді түсіндім. Қазір Андрей өзі сияқты жағдайға ұшыраған жандарға тәуелділіктен арылуға көмектесуде. Айтуынша, есірткіге тәуелділік әрдайым адамның миында болады және ешқайда жоғалып кетпейді. Дерт созылмалы дегенмен оның шешімі бар. Дәрігерлердің сөзінше емнің нәтижелі болуы 80% адамның өзіне байланысты. Өз ауруын мойындап, одан құтылуға ұмтылған жан ғана сау қалпына келе алады. Ақнұр Мырзатаева, Мейіржан Жұмамұратов, Николай Шевелев, 5 арна. Қарағандылық 18 жастағы азамат қоғамдық көлікке отырамын деп, үшінші дәрежелі химиялық күйік жарақатын алды. Зардап шеккен жігіт қазір ауруханада. Оқиға қалай болды? Ұлының денесіндегі күйікті көріп күйінген ана автопарк өкілінің қай қылығына өкпелі, біліп көрдік. Айман Нұрмағанова ұлының атын атамауды сұрады. 18 жастағы жігіт қазір аурухананың күйік бөлімінде. 4 маусымда ол 40-шы автобусқа мініп орындыққа отырған және оның дымқыл екендігін сезген. Бұл жайлы кондукторға хабарлады, бірақ ол біреу су төгіп алған шығар деп шарасыздық білдірді. Жас жігіт су тиген жердің күйдіріп бара жатқанын сезіп, әлгі орындыққа ешкімді отырғызбаған. Жарақаты өте қатты болды. Сары су ақты. Еті көрініп тұрды. Үйге келгенде киімін шешкен кезде еті көрініп тұрды. Киімі терісімен қоса шешілді. Қазір Мақажанов емханасында жатыр. Жарасы жеңіл деп айта алмаймын мен. Айман автопаркке қоңырау шалды, бірақ олар оның нөмірін жүргізушіге берді. Ол келесі күні қоңырау шалды. Әйелдің айтуынша, ол оған автопаркке не үшін шағымданып жатқанын және әр орын мен жолаушыны бақылауға міндетті емес екенін айқаймен жеткізген. Парк директоры бұл жағдайды енді ғана естідім деп ақталуда. Автобустарда ешқандай химиялық сұйықтық жоқ, орындыққа ештеңе болмаған. Мүмкін баланың аллергиясы бар шығар. Біз де білмейміз. Кез келген жағдайды соңына дейін жеткізу керек. Егер біз кінәлі болсақ, біз жауап береміз. Біз өз жауапкершілігімізден қашып отырған жоқпыз. Соңғы кезде автобусқа байланысты оқыс оқиғалар жиілеп кеткен. Мұндай жағдайларда жолаушы жағдайды полиция шақыру арқылы тіркеп, өтініш жазуы керек. Автобустың мемлекеттік нөмірін, нақты уақытын, күнін көрсетуі тиіс. Шағымның қорытындысы бойынша полиция тергеу тағайындайды. Тасымалдаушылардың кінәсі расталса, сот арқылы жолаушыға өтемақы тағайындалады. Тасымалдаушыда жолаушылар алдында сақтандыру келісімшарты бар. Бұл жолаушыларды тасымалдау ережелері бойынша міндетті талап. Аталмыш жағдайда сақтандыру шарты бойынша өтемақы төленеді. Дәрігерлердің айтуынша зардап шеккен бала 3-ші дәрежелі химиялық күйік алған. Қазір ол ем алуда. Айман Нұрмағанова полицияға арыз жазып, болған оқиғаның куәгерлерін іздеуде. Автопаркте мән-жайды анықтап жатыр. Жандос Бақытұлы, Ирина Ненашева, Данил Заславский, 5 арна. Қоқысалар контейнерлердің қолды болуында полиция пәрменсіздік танытуда. Асевая көшесіндегі 11-ші үй аумағында ақпан айында 7 контейнер жоғалып, қоқыс шығарушы серіктестік полицияға арызданған. Алдыңғысы анықталмай жатып, енді міне тағы 3 контейнер ұрланды. Арада 5 ай өтсе де шағымнан шыққан нәтиже жоқ. Асевая көшесі 11-ші иман айындағы мына қоқыс алаңында ақпан айының басында қаз-қатар 10 контейнер тұрған. Алайда 8-ші ақпан күні қоқыс тасу өңдеу қызметі сұнар Горкомтранс маманы 10 контейнердің 3-ші ғана қалғанын көреді. Ұрымтал сәтті ұтымды пайдаланған ұрығары қоқыс алаңынан бірден 7 контейнерді өңгеріп әкеткен. Енді міне жығылған үстіне жұдырық қалған 3 контейнерде қолды болып, Кирзавод аумағындағы Асевая көшесінің тұрғындарына қоқыс салар жәшік қалмады. Асевая 11, Кирзавод 3-4, қоқыс алаңы салған акимат
жақсы салған 10 контейнер болған үшірде. Ақпан айында 7 контейнерді орлап кетті, соның 3 контейнер қабет осы жерде. 1-2 күн бұрын 3 контейнерді орлап кетті. Ақпан айында қоқыс жәшіктері қолды болғанда Горкомтранс компаниясының башылығы Михайлов полиция бөліміне арыз жазды. Қоқыс алаңына контейнерлер қажеттігін мәлімдеп Қазбек би атындағы аудан әкімшілігіне де хат жолданды. Алайда әкімдік тарапынан қоқыс алаңы жасақталмады. Полиция орны таппады. Арыз түссе де іс қозғалмағаны әрекет жоқтығын жылтады. Ақпан айының 9-ы күні Михайлов полиция бөлімінің тергеу бөлімшесі мен сол аумақтағы Асевая көшесіндегі қоқыс контейнерларының жоғалу фактісіне байланысты материал тіркелген болатын. Алайда Горкомтранс жауапкершілік шектеулі серіктестігінен бұл жоғалған заттардың материалдық құны бойынша өтініш хат түспегендіктен бұл номенклатуралық іске жолданды. Контейнерлер қолды болуына байланысты бүгінде қылмыстық кодекстің 188-ші бабы ұрлық бабы бойынша материал полицияда тіркелді. Контейнерлерді ұрлаған күдіктілерді анықтау ұстау бойынша кешенді іс-шаралар жүргізілуде, деді Қарағанды облыстық полиция департаментінің ресми өкілі Бақытжан Құдияров. Дей тұрғанмен бұл істе ит үрді керуен көшті мәнісінде алдыңғы арыз сияқты қағаз жүзінде қалмаса игі. Жауаптыларын осындай салғырт ісінен тұрғындар зардап шегеді. Мұнда контейнер жоқ, енді жұртшылық қоқысты қайда салады? Жел тұрса қоқыстың маңайға шашылары жағымсыз іс жайылып, жайсыздық тудырары да айтпаса да түсінікті. Енді елдерге, халыққа қоқыс төгетін қоқыс шаштері жоқ мына жерде. Горкомтранс компаниясы басқа жерлерде 6-шы томда, 4-шы томда, 10-шы томда уақытылы қоқыс шығарылады. Қоқыс алаңдары маңайына бейнебақылау камералары орнатылса, ұрлық жоқ болған күнде де ұрғарыны ізін суытпай ұстаудың жолы оңай болар еді. Бірақ бізде әкімшілік тарапынан бұл жұмыс ақсап жатыр. Ұрлық жайында арыз түссе де полиция орны ұстауға асықпайды. Нәтижесі сол, Қарағандыда жылына 100-ге тарта қоқыс шашығы қолды болады екен. Ал бұл сайып келгенде қала тазалығына нұқсан келтірер өзекті мәселе. Бақыт Кілматова, Серік Тоғаев, Николай Шевелев, 5-ші арна. Приозерск қаласының екі тұрғыны далада адасып өлім аузынан қалды. Бірнеше күн бойы олар байланыссыз және сусыз күнелткен. 29 және 25 жастағы қос жігіт автокөлікпен Қаражал қаласына қарай дала жолымен бет алған. 3-ші маусымда шамамен жол ортасында олардың көлігі бұзылып, ер адамдар жаяу Приозерск қаласына оралуға шешім қабылдады. Жолды анық білмейтін ер адамдар бірнеше күн бойы дала кезген. Ұялы желі қол жетімді болмады және телефон қуаты таусылған. Қолдағы су тез таусылып, бірнеше күн ішінде шамамен 100 шақырым жүріп тастаған. Олардың бірі қараусыз қалған ғимаратқа қалуға шешім қабылдап, ал екіншісі жолын жалғастырды. Вчера он там уже вышел. Кеше жолға шығып қарасам, шеті жоқ ен дала. Еріксізден егіліп жылай бердім. Қайда барарымды, қай бақытта жүрерімді білмедім. Сол жақта бос тұрған ғимаратты көрдім. 15 шақырымдай жерде. Соған барып сол жерде күні бойы болдым. Адасқан жігіт бос ғимаратта паналап, ұялы телефонын аз уақытқа қосып, құтқарушылардан көмек сұрап үлгерген. Олар болса күні бойы іздеу жұмыстарын жүргізген. Жігіт бос ғимарат ішінен сіріңке қорабын тауып, от тұтатып, түтін арқылы белгі берген. Ақыры табылды. Вот нашли. Человек дал сигнал. Наконец-то живой. Живой. Мы уже думали, мы, дорогой, мы тебя потеряли. Если бы не вы, я бы умер до утра. Оба мужчин были. Екеуі де қатты шаршап шалдыққан. Олар ұзақ уақыт бойы сусыз тамақсыз жүрген. Олар бізге жол бойы алғыс айтты. Қуаныштан көздеріне жас талды. Барлығы сәтті аяқталғаны қуантты. Жігіттерді тамақтандырып, Приозерск қаласына үйлеріне жеткізді. Мұндай алыс сапарға шыққанда жүргізушіде бензин, су мен тамақ, сіріңке, пышақ болуы керек. Телефонда жедел қызмет нөмірлері болуында қадағалау қажет. Ну, как правило, у нас люди. Әдетте адамдар менмендігімен бұл ережелерді елемейді. Адасқан жағдайда суыр ініне қарап оңтүстікті анықтауға болады. Олар әрдайым оңтүстік бағытында тұрады. Ал түнде мектеп бағдарламасынан бері таныс жұлдыздар арқылы анықтауға болады. Егер сіз белгіленген уақытта оралмасаңыз, туыстарыңыз дабыл қағуы керек. Адасқан жағдайда от жағып, көлік сигналын пайдаланыңыз. Пойыз дауысы естілсе, соған қарай барып, немесе жарық көрінген жаққа бағыт алу керек. Жандос Бақытұлы, Данил Заславский, 5-ші арна.
Ашық аспан астындағы оқу залы, Гоголь атындағы кітапханада қос акция өтуде. Осылайша жылдағы дәстүр бойынша оқырмандарды жазғы жаппай кітап оқу шарасына жұмылдыру қолға алынды. Көңілдің жайнаған шағы жаз маусымында оқушылар ұзақ демалысқа шығып, ересектер есте қалар іс-шаралар жоспарлай бастайды. Осы уақытта Гоголь атындағы Қарағанды облыстық Әмбебап ғылыми кітапханасы жазғы оқу қаласы және кітапханадағы жаз атты акцияларын іске қосты. Дәстүрлі жобалар биыл 9-шы жыл ұйымдастырылуда. Бұл қала оқырмандарының мәдени, рухани тынығуына үлес қоспақ. Биыл Қазақстанда балалар жылы аясында болып жатыр бұл акция. Жазғы оқу қаласында өздеріңіз көріп отқандай көптеген кітаптарды оқырмандар өздерінің үйлеріне алып, бір-біріне алмасалады. Жазғы оқу қаласы акциясы барысында түрлі жанрдағы кітаптар ұсынылды. Тұрғындар өз талғамына сай еңбектерді таңдап алып, өз достарымен алмасып, осылайша жаңа туындылармен танысу мүмкіндігіне ие болмақ. Ал кітапханадағы жаз жобасы бүлдіршіндердің бос уақытын қызықты әрі тиімді өткізуге арналған. Кітапханадағы жаз алаңдары сағат 10-нан бастап 1-ге дейін жұмыс жасайды. Бұнда 7 алаңдар бар. 7 алаңда балалар өздерінің тіл білімін және танымдық сағаттар, шеберлік сағаттар және де ойын арқылы тілді меңгереді. Сонымен қатар ертегілерді оқиды. Жазғы оқу қаласы Гоголь атындағы кітапхана алаңында 24 тамызға дейін аптасына 2 рет, сейсенбі мен бейсенбі күндері сағат 11:00-ден 16:00-ге дейін жұмыс жасайды. Ал кітапханадағы жаз жобасы балалар үшін жаз бойы жалғаспақ. Ағнұр Затаева, Миржан Жұмамұратов, Николай Шевелев, 5-ші арна. Еңбек сіңірген бапкер құрметіне орай өткен айтулы жарыста жұмыр жұдырықты спортшылар бақсын асты. Бірнеше облыстан келген былғары қолғап шеберлері кімнің бабы басым екенін байқасты. Жарыстың ашылу салтанатына Максим Головкин қатысты. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген бапкері Дмитрий Виктор Константиновичтің жүлдесіне орайындастырылған турнир қаламызда осымен 3-ші рет өтуде. Дүбірлі додаға Қазақстанның түкпір-түкпірінен 200-ден аса боксшы бақсынай келген. Нұр-Сұлтан қаласы, Алматы қаласы, Атырау қаласынан келген дәстүрімдер. Енді 4 күн өтеді жарыс. 4 күн. Енді мен осы бас төреші болғаннан кейін қазір енді осы түгел жеңімпаздар дұрыс шешім жасауға қарап отырамын. Соған тілектеспін, жарыс жақсы өтсін деп. Виктор Константиновичтің айтуынша, бұл турнир спортшылар үшін үлкен тәжірибе. Және де алдағы Қазақстан, Азия сияқты үлкен чемпионаттарға боксшыларымыздың жақсы дайындықпен келуіне мүмкіндік. В этом турнире посмотрим, все равно в Караганде. Білесіз бе, менің бапкер болып жұмыс істегеніме 30 жылдан асты. Менің бұрындары көз алдымда өскен кішкентай оқушыларым, үлкен жігіттер, танымал боксшылар атанып отыр. Сол бұрынғы балалардың тынымсыз еңбегімен бапкерлік жұмыста өсуіме себеп болды. Мен оларға ризалығымды білдіремін. Ислам Бәкір 60 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсететін боксшылардың бірі. Исламның бұл жарыстағы мақсаты финалдық айқасқа өтіп, жеңімпаз атану. Себебі осы жарысқа ерекше дайындықпен келген. Бүгінгі жарыстан осы өзіміздің залда болып отқандықтан бірінші орынды әкелуге тырысамын. Осы спортпен айналысып олимпиада чемпионы болғым келеді. Турнирдің құрметті қонағы атанған Головкин Максим Геннадьевич жас спортшыларға қолдау көрсетіп, алдағы жекпе-жектеріне сәттілік тіледі. Мусин Владимир, Миржан Жұмамұратов, Николай Шевелев, 5-ші арна. Құрметті көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар реті осындай болды. Назарларыңызға рахмет, аман сау болыңыздар.